қанша қаншамыздың үйімізде пайғамбар әлейхиссалам хадисі бар, оқимыз ба, жаттаймыз ба? Қайсымыз жаттап қатырып жатырмыз? Тіптен баламызға шейін, бірінші мектепте оқыған, мейлі ме балам, кейін Құранды оқисың дейміз. Сен қандай ата болдың, қандай мұсылман болдың? Өзіңнің дініңді ең ақырғы орынға қойып қойғаннан кейін сенің балаңнан қари шығатын ба еді? Сенің балаңнан ғалым шығатын ба еді? Міне сол үшін дүниеде мұсылмандар қор болып жатыр.